Ассаламу алейкум, барша Қазспорт арнасының көрермендері, барша волейбол сүйер жанкүйерлер. Қазспорт арнасының тікелей эфирінде волейбол. 20 жасқа дейінгі қыздар арасындағы Азия чемпионаты. Қазақстан-Иран командалары арасындағы матч тамашалаймыз. Бұл Нұр-Султан қаласы, елордамызда кеше басталған 21-ші Азия чемпионаты бүгін міне жалғасады. Иртыш, и в том числе и волейболистки из Алтая. Ну что ж, игра начинается. Я думаю, что вчера у Казахстана была возможность посмотреть, как... Отличная подача. Вот о чем я говорил, что нашим надо девочкам усилить подачу, чтобы... Екупай басындығына ие болып отыр. Скрылева. Милана доп тойынға қосатын. Және бұл жерде қазір тордан аспады өкінішке қарай қателік. Дегенмен ештеңе өзгерген жоқ. Әлі де біздің волейболшыларымыз есепте алда. Сондықтан да ойынды жалғастыра беруге болады қазір. Әлі есептен кестіруге де болады. Соққы! Ал Полина тағы да міне. Шабулды ширақ ойнады. Тос қабылдан қайтқан допты қабылдаған, бірақ сонда да Иран ойыншыларын көрмеді. Әлі де негізі мүмкіндік бар, ойнау керек соңына дейін. Пытается догнать казахстанки команду Ирана. Осталось совсем чуть-чуть. Кстати, необходимо отметить, что здесь все встречи проводятся в рамках ковидного протокола, поэтому мы ждем хорошую подачу. Милана Скрылева. Хороший розыгрыш, долгий розыгрыш. Вот чем отличается азиатский волейбол. И никого нету на страховке. Видите, все стоят прямые, на прямых ногах нету. До этого играла команда Таиланд, играла Корея и один блок. Хочется отметить, что Юлия Якимова в том отрезке, конечно, показала себя. Тут наши блокирующие, конечно, прозевали. Ну что ж. Первая партия закончена. Будем надеяться, что наши девочки сделают выводы. И будем ждать с нетерпением начала второй партии. Друзья, оставайтесь вместе с нами. Топ. Ал қазір міне бірінші пайды біздің волейболшыларымыз алды. 1-0. Сара Бата ортада жүр қазір. Командасын жігер беріп. Блок наша. Блок бұл жолы сәтсіз. Сәтсіз. Құмарбек қызы мен 7-3 нөмірдегі бұл Алтай командасында биыл клубтар арасында Азия чемпионатында ойнады, ұрды, ұпай алды. Лана Скрылева перед вами. Сейчас была хорошая подача. Видите, сразу первого темпа нету и сразу двойной блок, я думаю. Вот так они должны играть. Хорошую подачу и двойным блоком решать. Хорошая подача. Отличный долгий розыгрыш. И вот. Наконец-то добивается своего. 14-11. Отлично сыграли здесь.
Сонымен, қазір есеп 16-15. Бір ұпай алдамыз. Соққы бар. Зу өткізген Иран командасының ойыншылары. Есеп 16-16. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Марбек қызы жеткіз алмай. Болмайтын қателік міне. Екі ұпай алға шығып кетті. Не успевает девушка, конечно, реагировать. Да, вот я посмотрел, Иран не очень быстро играет. Посмотрите, передача очень быстро идет. 4. Поэтому наши девочки центральные блокирующие не успевают. И я вам скажу, что иранцы и грамотнее играют. Блокают, отыгрываются. Видите, как перемещаются. На блоке перемещаются. В защите чуть-чуть лучше наши, они играют, чем наши. Наши чуть-чуть встали, уже ножки встали и перестали двигать. За счет разрыва блока они забегают. Ну что ж, дорогие друзья, вторая партия также в пользу команды Ирана завершается. Мы видим, очень рада такому результату Падидех, главный тренер команды Ирана. 20-25, 19-25 и... Пробивает. Опять блок не справляется. Площадку это игрок под номером 1, Роя Парохи. Сейчас мы слышим, что они начали между собой разговаривать. Да, уже чувствуется, что они начали чуть-чуть разговаривать. Уже поддерживать друг друга. Міне қазір тамаша. Осындай шабылды көп қазір жасау керек. Скрылева мен Якимованың жақсы байланысы біздің командаға жеңіс силауы әбден мүмкін осы кезеңде. Бек қызы қазір тағы да қарапайым ғана қателік. Топ ойында әлде. Топ ойында түсірген жоқ. Скрылева. Қателік тағы да. Да, 22-16. Көз қорқақ қол батыр дейді ғой енді. Шұпай айырмашылығын көріп қиын деп ойлаймыз, бірақ жаңдай блоктар болса, мына жерде ыңғайсыз. Ал енді шабуылды реттеу керек. Якимова қабылдады. Раяна Дүйсебаеваның пасы аяулы. Мұратова ұрды. Тағы да бір пас төмен, сондықтан да ол асыра салады. Раяна. Кімге бұл жолы? Кімге? Және доп торға тиді. Доп бұл жолы торға тиді. Полина соққы жасай алмады. Раяна Дүйсенбаеваның пасы кімге берілген түсініксіз болды. Мына жерде Якимова ыңғайсыз қабылдады допты. Иә, бас бапкер де қазір Рояға түсіндіріп жатыр. Раяна. Бар өнеріңді, бар күшіңді салып қазір допты тордан асырса, ойынға қосса жақсы. Ол да бір мүмкіндік қазір. Тамаша. Тым биік. Және ол басқаның добеді ғой. Бұл жерде
тиспеу керек еді. Бұл допқа Валерия Голованова тиспей-ақ қою керек еді. Сонымен Иран командасы бұл Азия чемпионатындағы бірінші жеңістеріне қол жеткізді. Есеп 3-0, 20-25-20, 25-19 және 25-21 есебі тіркелді. Осылайша бұл матчта Иран командасы жеңді. Ал Қазақстан құрамасы бірінші ойын сәтсіз өткізді.